Ұлыбританияда 67 жастағы зейнеткер әйел күніне 8 шақты жас жігітпен төсекте көңіл көтеретін айтып мақтанды деп жазды Нұркезет порталы. Шивон есімді кейуананың айтуынша, ол 20 жастағы жігіттермен күніне кемінде 3-4 рет төсек қатынасына түседі екен. Зейнеткер күндіз флорист болып жұмыс жасайтынын айтуда. Ал түнде жеңіл жүріске салынған әйел тіпті жігіттермен көңіл көтеретін бөлмесінде еш қымтылмастан көпшіліктің назарына ұсынды. Ол осылайша өзін өте бақытты сезінетінін алға тартады. Шанель 4 телеарнасының деректі фильмінде басты кейіпкерінің біріне айналған Шивон басында 20 жастағы жігіттердің өзіне қызығушылық аударатынына күмәнмен қарағанын айтады. Десе де кейін жас жігіттердің оған құштарлығы арта түсіп, бұл жағдайды ол өз ермегіне айналдырған. Кейуана жалғыз ер адамды шынайы сүйіп қалып, тек сонымен төсек қатынасына түсу әбден мүмкін екендігін жасырмады. Дегенмен, бірнеше жігітпен бір уақытта ләззат алғанды ұнататын зейнеткер мұндай қатынасты ішпыстырарлық санайды екен. Белгілі болғандай, Кейуана 17 жасында сексуалдық зорлыққа тап болғаннан кейін 57 жасқа дейін жыныстық қатынастан мүлдем бас тартқан көрінеді. Алайда бүгінде ол төсек қатынасынсыз өз өмірін еш елестете алмайтынын жасырмайды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.